Біздер Мона мен Лунаны, короче, жасап болғанбыз. Міне, Мона мен Луна осындай жасап болғанмын. Енді біздер Мона мен Лунаны үйіне апарғызатын боламыз. Яғни біздер Мона мен нені шығарғанбыз, сондықтан екеуін біздер былай шығарып аламыз. Бірақ Жасмин мен Мона өте қатты ұқсағасын, мен бірақ жасаған жоқпын екеуі ұқсайтын деп. Екеуінің киімі де бар, екеуінің несі де бар, бірақ амал жоқ, екеуі ТикТок түсіретін болады олар. Міне, яғни олардың нелері болады, ванналары болады. Оның үйлерін таныстырып кетіпті сіздерге. Мынау мен Мона боламын, ал сіңілім Луна жақсы көреді. Мен Мона жақсы көремін қаттырақ. Сол үшін біздер не істейтін боламыз? Яғни біз үйімізге не, бәрін таныстырып шығайын. Диастар, Жасминдер болмайтын болады. Яғни сол үшін мен не істеп кетті, болмайды. Сондықтан бізге лайк басып кетсеңдер болады, иә, міндетті түрде. Екеуі қайсысы, қараңыздар, біреуіне ұқсайды ма, ұқсамай ма? Шаштарының цветтері ұқсамайтын сияқты, киімдері. Міне, мындай бар. Какой, міне, мынау несі. Енді біз, давай, чук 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 барамыз, бір жаққа барамыз. Яғни бізде күн түсіп кетіпті, бірақ біз күн түсіп кетпес үшін біз мектепке барамыз. Мектептен, яғни, не алатынымызды сіздерге көрсететін боламыз. Мектептен біз, яғни, қазір мектептен Луна өзіне телефон алады. Яғни ол қандай телефон дегенде, осындай, осындай телефон жақсы көреді ол. Телефон ал Монада телефон бар. Сол үшін біз кетіп кетіп кетсеңіздер болады. Біз, яғни, енді нені, не бастайтын боламыз? Енді біз мына жақтан киімдер қарап шығамыз. Мона мен Луна не, екеуі бірге дос қой, енді бірге тұрады ғой үйлерінде. Сондықтан тіркеліп кетсеңіздер болады. Осындай киімдер шығыпты біздің араларымызда, бірақ ол киімдер жоқ. Осы қыздан киімді алып аламыз. Старики, осы қыздан киімдер алып аламыз ғой. Қыздар, не, мен неге алатынын айтайын ба? Мынау Мона мен Луна да екеуіндегі бірдей болатын болады, бірдей киетін болады. Сондықтан не істейтін боламыз? Яғни осыны, осыны алатын боламыз. Яғни мына сумканы аламын десем, алғым келіп тұр. Басқа сумка жоқ қой, иә? Бар, менде көп сумка бар. Так, енді ол Лунаның киімі болады. Лунаны, Лунаға новый телефон алдық. Енді мына жақта сумка тұр, қараңыздаршы, мына жақта сумка тұр. Оны мен осы сумканы алып аламын. Ту, мына сумка ұнамай ма, Розби? Мына сумка құдай болып келеді ғой. Ой, мен өзім Моне болдық. Мона, Луна болмайды, Луна болмайды. Иә, мына. Енді яғни осыны, осыны істейтін боламыз. Менікі Достар, қоңыр. біз дейтін Нури осындай, осындай телефон болады екен оныкі. Менікі қоңыр. Қоңыр ма онікі? Мен, сенікі золотой тұр, сенікі золотой. Ал екеуміздің телефонымыз айфон. Бірақ қазір олар ұйықтап алады да, олар көшеге шығады. Сосын оларда бірдей көйлек бар, қараңыздаршы. Я қосып тұр ма? Екеуінде бірдей көйлек бар, міне, көрсеңіздер, қараңыздаршы. Әй, ал дейтін қазір Мона дейтін қазір суға түсіп, ал Луна ұйықтай береді. Осындай маска. Мына суға түсіп алады ма? Несі, мына несін шешін. И кроссовкамен жүр ғой мынау. Тапочка кимей ма үйіне? Иә, кроссовкамен. Так, Луна, а, мен шошып кеттім ғой. Не, адамды қорқытасың? А то мен кішкене ұйықтап алайын, иә. Бірақ мен орысша сөйлемеймін, олар, сендер түсінбесін деп орысша сөйлемейтін боламын. Яғни екінші бөлімін сұрайын келсе, тіркеліп кет. Өте қызықты болып жатыр. Екінші бөлімде Жасминді жасайтын боламын. Жасмин офидан келеді тұр. Давай, и Тука Буканы қазір бастаймыз. Сосын да Тука Букадан Мона мен Жасмин. Луна. Мона. Мона мен Луна. Тука Бука жүреді уже. Қазір мына бітірсек. Неге Жасмин жазып? Так, мен Мона мен, а, Мона мен, а, Мона мен, а. Мына мен Луна. Мына мен Луна. Енді келмейді. Келді өзіне келмейді. Давай. Так, енді ол суға түседі. Так, ол енді мына сабын ұста, шеш сен. Сабын өзі ұстап отыр ма? Так, ол құйып алды да қолына былай жуады. Отырып сөйтіп құйып алды да. Ол өтірік әңгіме айта тұрып, Луна! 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 Келші берге. Не болды? Мона! Мона, не болды? Мама, ана нені алып берші ішіп. Кешір. Тісім жуа. Ұйықтатпайсың адамды дымда. Бар ғой. Болды, мен кетемін. Қандай киім кисем екен қазір? Сол қандай киім киемін? Екеуміз бірдей киім киеміз, жарайды. Ұйықтаймын мен. Луна! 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 Не болды? Мә, тісті ал. Өзің әдейі шақырып тұрсың ғой. Енді шақыршы, таяқ жейді. Уф, болды, суға әрең дегенде түсіп болдым. Бірақ мен осы киіммен жүре беремін. Бірақ мен киімді жуға тастайыншы. Мен киімді жуға тастайын. Лас болды, мен көп кидім ғой енді. Неге? Ол мусор ғой. Мусор емес. Мына мусор ғой, корзина емес, тупой. Корзина шықпыс. Білем, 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 мен істеп көрдім. Мусор емес. Мусор қайсы ал? Мусор қайсы? Нұри, мусор жоқ. Қайда? Мусор деген не? Мусор деген қара жоқ қой. Жоқ қой. А, мусор дейтін туалетте болады. Қандай? Қара болады. Мусор дейтін ғой, мусор. Қара лақтырып көрсең. Білем, бір лақтырып көрдім, міне. Лақтырып көрдім. Мә, ол корзина ма еді? Корзина. Жоқ, корзина салмай ақ қоямын, осылай сала беремін, иә. Көп адам болса үйде. Көп адам болса салатын едім мен, білмеймін. Так. Біз көп киімде. Так, біз көп киімес, не істемейтін шығармыз енді. Так, тұр, кетеміз. Ой, адам ұйықтатпадың ғой, ұйқым келіп тұр. Үйге барасың, ұйықтайсың, құрсын, не болды? Подружкалармен кетіп барған жоқ па? Тупойсың да, ә? Ойбой, жарай, кім келіп тұр? Мен қайдан білейін? Білесің ғой, сен кім еді? Анеста ма, Аделя ма келіп тұр сол? Мен олармен дос емеспін. Сен доспын деп айтып едің ғой маған. Жоқ. Сен оны шақырған екен ба? Иә, тек қана Анеста келемін деді. Мен Аделямен дос емеспін, Анестамен доспын. Басыма Аделя келмейді. Ата мен аны киемін. Менде де сондай бар. Мә? А, крыса. Екеуміз сонда біз бірдей болып тұрмыз ба? Так, а то біз қазір Не істейік? Так, мен туфли кимеймін. Мен сондықтан мынаны киемін. Сары киемін. Не, сен сары давай киген жақсы көресің. Просто жақсы, а то мен мынаны киемін. Ой, жақсы көремін. Мен білетін шығармын, жақсы көремін, жақсы көрмеймін екен. Ой, ой, жарайды, барамыз, көп сөйлемей. Жүр. Жүр. Болды, тұрдық енді, короче. Жарық түсті. Так, мен бара берейін, иә, сосын сен барасың. Анеста қайда? Сен Анестаның сіңлісің ғой, иә? Анеста апа туалетке кеткен сияқты. Жарайды. Қалай сүйіпсек мұнда екен? Мынаның бірақ ішінде Анеста жоқ сияқты. А то мен қарап келейін қазір. Анеста, қалайсың? Жақсымын, бірақ сендер келмейін деп айттың дедің ғой. Бірақ біз сендерге келемін деп айттым. Өте қобалжып тұрмын. Просто жаңа үйлерің құтты болсын. Рахмет саған көп-көп. Енді жайғасыңдар. Мен осындайда тұрамын. Мен үйімді көрсетемін сендерге. Үйімді көрсетемін. Біз бірақ осы жаққа қонғанбыз. Менің атам, ата әжелерім міне. Менің шарбағым, көрдіңіздер ме, жүр үйімді көрсетіп тұрайын. Мен өте бірақ қобалжып тұрған сияқтымын. Сен бірақ Анестаның сіңлісің ғой, да? Иә, апатай қазір келеді, күтіңіз. Жарайды. Привет, қыздар, қалайсыңдар? Жақсымыз. Бірақ сенің сіңлің саған ұқсайды екен. Иә, маған ұқсайды. Привет, үйлерің құтты болсын. Рахмет, рахмет. Ендеше мен үйіме таныстырып кетейін, жүріңдер. Жарайды, мен қуанып тұрмын. Мен де қуанып тұрмын. Бірақ соншама қуанғандай ондай үй емес шығар. Иә, бірақ менің үйім өте әдемі. Жарайды. Барсайық, көрген жоқпыз енді. Привет. Жақсы екен үйім, әдемі. Мынау кім? Ой, менің ол сіңілім екен. Жақсы екен түрі. Привет. Жоқ, мынаның сіңілі. Мына Анестаның сіңілі. Привет, мен сізді бірақ танымаймын. Мен сені апатаймын ғой. Жоқ. Жарайды, мына тұрайын. Жарайды, біз комнатта боламыз, бағаны бағаны. Жарайды. Бұдаға салайық, ақпашы. Иә, бұдаға салайық деп ойлап тұрмын. Жүр. Ей, Луна. Бірақ не істеп тұрсыңдар? О, жақсы болды, жақсы фото тұр. Так. Болды, вау, әдемі. Үйімізге алып кетсек болады ма? Алып кетіңдер, алып кетіңдер. Жарайды, осы пакеттермен алып кетейік. Қазір мына коробканы ұмытып кетпесек болады. Жарайды, а то біз пока қараңғы түсіп кетті. Үйімізге барайық. Біздің үйімізге барайық. Біз жете алмаймыз а то. Жарайды, пока барып тұрыңдар, келіп тұрыңдар, давай. Иә, иә, аман болыңдар. Достар, пока-пока-пока. Менің телефон зарядкасы өшіп жатқансын. Сіздерге пока-пока.